Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 102 бетін өтетін боламыз. Бірінші жаттығу. Read the table, say the examples in your language. Кестені оқы және мысалдарды қазақша айт. Love, like, hate, don't mind. Осы етістіктерден кейін келген етістікке ing жалғанады. Мысалы, I like wearing jeans. Like'тан кейін бізде wear деген етістік келіп тұр. Wear'ға сондықтан да ing жалғанады. Маған джинсы киген ұнайды. Would love, would like, want етістіктерінен кейін to жалғанады. I'd love to come shopping with you. Мен сенімен бірге шоппинг жасауға барғым кеп тұр. Can, could, should, may, might, must. Бұл етістіктерден кейін етістік өзі ғана келеді. To деген ешқандай да шылау жалғанбайды. She may be late for the fashion show. Ол сән көрсетіліміне кешігуі мүмкін. Exercise 2. Put the verbs in brackets into the correct form. Екінші жаттығу. Жақшаның ішіндегі етістіктерді дұрыс формаға қой. 1. Сәуле doesn't like walking far in sandals. Сәуле сандалетпен ұзақ жүргенді ұнатпайды. 2. You can pay in cash or by card. Сіз қолма-қол немесе картамен төлей аласыз. 3. I want to buy a new pair of trainers. Мен жаңа кроссовка алғым келеді. 4. You can borrow my red dress for the party. Сен сол кешке киюге менің қызыл көйлегімді ала тұрсаң болады. 5. We would like to try on some of these winter coats. Біз мына қысқы пальтоларды киіп көргіміз келеді. 6. Natalia loves reading about the latest fashions in magazines. Наталья журналдан соңғы сән жаңалықтарын оқығанды жақсы көреді. Exercise 3. Complete the sentences about yourself. Өзің туралы сөйлемдерді толықтыр. 1. I love reading books. Маған кітаптар оқыған ұнайды. 2. I hate being late. Мен кешіккенді жек көрем. 3. I don't mind helping my sister to clean the room. Мен әпкеме бөлмені тазалауға көмектесуге қарсы емеспін. 4. I'd love to order a burger. Мен бургер заказ бергім келеді. 5. I can express my opinion really well. Мен өзімнің ойымды өте жақсы жеткізе аламын. 6. I should go to bed early. Мен ертерек ұйықтауым қажет. 7. I may come tomorrow. Мен ертең келуім мүмкін. Exercise 4. Read the examples and complete the rules. Say the examples in your language. Мысалдарды оқы және ережені толықтыр. Мысалдарды қазақ тіліне аудар. She is the woman who make my sister's wedding dress. Ол менің әпкемнің той көйлегін жасап берген әйел. The clothes shop in the place where he works. Киімдер дүкені ол жұмыс жасайтын жер. I like clothes which are colorful. Маған түрлі түсті киімдер ұнайды. We use who with people. Біз адамдар туралы айтқан кезде who деген сөзді қолданамыз. We use which with things, animals or ideas. Ал бір зат, жануарлар немесе идея туралы айтқан кезде which сөзін қолданамыз. We use where with places. Where сөзін мекенді айтқан кезде қолданамыз. 5-ші жаттығу. Жақшаның ішінде берілген сөздерді, сөйлемдерді біріктіру үшін қолданатын боламыз. 1. Нұрлан is wearing a new suit which he bought last Saturday. Деп жазамыз. Нұрлан өткен сенбіде сатып алған жаңа костюмын киген. 2. She is a friendly girl who works in the shoe shop. Ол аяқ киім дүкенінде жасайтын мейірімді қыз. 3. This is the store where I ordered my purple jeans. Мынау мен күлгін джинсыды тапсырыс берген дүкен. That's the sports shop where you can buy really cheap trainers. Бұл сен арзан бағада кроссовка ала алатын спорт дүкені. 6.
These are the boots which I wear in winter. Бұл мен қыста киетін етіктер. 7. London Fashion Week has a famous fashion show where you can see lots of great designers. Лондон сән апталығында сен көптеген керемет дизайнерлерді көре алатын танымал сән көрсетілімі бар. 8. Сезім bought a dress which matches her new shoes. Сезім өзінің жаңа аяқ киіміне үйлесетін көйлек сатып алды.